Павлодар облысында коронавирус жұқтырған 11 айлық сәбидің жансақтау бөлімінде жатқанына 10 тәуліктен асты. Аймақ бойынша 180 бала індетке шалдыққан. Оның 57-сі стационарда ем қабылдап жатыр. Өңірде аурудың таралуы қарқын алып барады. Соңғы тәулікте 351 адамның дертке шалдыққаны мәлім болды. Ал тұрғындар екпе салдыруға асығар емес. Бүгінгі күні вакцинаның бірінші компонентін халықтың 56% ғана алған. Екінші компонентін салдырғандар әзірге тек 45%. Жалпы бүгінгі күні стационарлық емдеуде 1559 адам ем қабылдап жатыр. Төсек орындарының жүктемесіне тоқталатын болса, 47,7% құрап отыр. Ал реанимациялық төсек орындарда 111 адамның жағдайы ауыр деп бағаланып отыр. Соның ішінде 24 адам өкпенің жасанды желдету аппаратына қосылған. Реанимациялық төсек орындарының жүктемесі 38,9% құрап отыр.